Алматы мұражайында Жұлдызбен музейге атты акция өтуде. Шара аясында эстрада, кино және театр өкілдері келушілер үшін музей экспозициясы бойынша шолу экскурсиясын жүргізеді. Бұл жолы мұражайға жігіттер квартеті келді. Толыра келесі бейне материалда. Алматы мұражайындағы Жұлдызбен музейде акциясының кезекті қонағы жігіттер квартеті болды. Бұл шара апта сайын өткізіліп келеді. Студенттер мен оқушылар әншімен бірге қазақтың көне жәдігерлерін, бұрын қолданыста болған заттарын тамашалап қана қоймай, тарих мәдениет жайлы кеңінен ақпарат алды. Бұл музейге келем деген алматылықтар мен қала қонақтары үшін әрдайым есік ашық. Жалпы музейге, мұражайға халықтың бару мәдениетін көтеру мақсатында болып жатыр. Біз ең алдымен оның көптеген проблемаларын анықтадық, зерттедік. Соның бірі ол халықтың музейге келу мәселесі. Және оның бірден-бір шешімі ол өнер жұлдыздарын осы музейге алып келу, өнер жұлдыздары музейдің қонақ болуы. Соның арқасында қазірдің өзінде музейде 2 айдың жұмысының ішінде музей келушілер саны көбейді. Қазақ эстрадасындағы танымал әншілермен бірге музейді аралап жүрген студенттердің қуанышында шек жоқ. Осы акция жайлы оқытушыларынан біліпті. Қазақтың тарихымен сусындап қана қоймай, студенттерім рухани байып қайтатын болды, дейді Мөлдір Орманова есімді ұстаз. Студенттерді бүгін осы Алматы музейге алып келдік. Себебі бұл ең бірінші Алматыда оқымас бұрын Алматының тарихын білу керек. Сондықтан да Алматы музейіне біз ең бірінші келіп отырмыз. Екінші, үшінші курс студенттермен бірге. Жұлдызбен музейге акциясының арқасында музейге келушілер саны көбеюде. Алматы музейінің мәдени ағарту бөлімінің жетекшісі Алтын Орынбаева бұл акцияның шілде айында басталғанын айтады. Аталмыш жоба Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Азамат Сатыбалдының бастамасы бойынша ұйымдастырылыпты. Азамат Сатыбалдағамыз осы жобаны қолға алып, бізге үлкен қолдау көрсетіп, қала тұрғындарының, халықтың назарын осы музейге аудару үшін, сонымен қатар жастарды музейге бару мәдениетін қалыптастыру мақсатында Азамат Сатыбалды осы жобаны қолға алып, жүзеге асырып жатыр. Мұражайда қазір 40 мыңнан аса жәдігер бар. Олардың басым бөлігі Алматының мыңжылдық тарихын, алаш зиялыларының жүріп өткен жолынан хабар береді. Сонымен қатар 90 құрбандарын еріксіз еске түсіреді. Мұнда тәуелсіздік үшін күрескен 90 оқиғасына қатысқан Қайрат Рысқұлбеков, Ләззат Асанова және Сабира Мұхамеджанованың құжаттары мен заттары қойылған. Бұл біз үшін өте бір үлкен ғанибет. Алла нәсіп қылса, елдер көп келсеген дейміз, өзінің тарихымен танысып, тарихын білмеген ел ел болмайды дейді. Тәрбиелік мәні зор игі шараға әрқашанда қолдау көрсетіп, мұрындық болуға дайынбыз. Қазақтың салт-дәстүрін, тарихын, мәдениетін әр қазақ білуі тиіс, дейді қазақ өнерінің өркендеуіне үлес қосып жүрген жігіттер квартеті. Тарих деген ол шынында да үлкен бір қазба байлық сияқты. Бір қолың жетпейтін бір байлық сияқты. Сонда да уақыт өткен сайын кәдімгідей бір көп нәрсеге жанашырлықпен қарайсың, көп нәрсеге бір өкініште болады. Мысалы үшін жанды да көріп отырмыз, қаншама деген елдің мен деп бас көтерген ғұламалар болсын, ақындар болсын, жазушылар болсын, жаңағы репрессия құрбандарын айналдырып жіберу деген ол деген бір үлкен бір кәдімгі қазір сол кездің геноциді ғой. Мысалы үшін қарап тұрсаңыз, мінекей көзіміз көріп көрдік, көп нәрсе көзіміз жетті. Бір нәрсені білмесек те бүгін аллаға шүкір біліп жатырмыз. Музей маусымы келушілерді өз тарихын құрметтеуге шақыру мақсатында жасалған жоба болып саналады. Ұлжан Айнақұлова, Азамат Мадияров, хедлайнер.